Сәлеметсіздер сіздерме құрметті көрермен, баршаңызға қайырлы таң. Сіздермен бірге атқан таңғы ақтілек бағдарламасы. Бүгінгі эфир тізгінінде мен Дилназ Ақылжанқызы. Бүгінгі эфиріміздің қонағы Шәкәрім университеті Қарагөз студент жастар театрының лидері. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Ең алдымен сұхбатымызды бастамастан бұрын өзіңізбен танысып өтсек. Енді есімім Бекжан болады. Қазір уақытта сол Шәкәрім университетінде 3-ші курс студентімін. Жаңа айтып өткендей, Қарагөз студент жастар театрының директорымын, яғни лидерімін десем де болады. Жалпы осы, өзім асау жақтамын. Жақсы, рахмет жауабыңызға. Енді бірден сұхбатымызға көшер болсақ, көп созбай. Бірінші сұрағымыз, осы Қарагөз студент жастар театрына қалай келдіңіз? Қалай Қарагөз студент жастар театрының мүшесі болып қалыптастыңыз? Айта кетсеңіз. Енді жалпы бұдан Қарагөзге келмей тұрып, театрға келгенімді қалай айтып кетсем, жалпы театрға бізде ауылда Тамшы балалар театры болатын. Оқушы кезімізде сол оқушылар театрына қатысқан болатынбыз. Жалпы ең бірінші мен жалпы спортпен айналысқан болатынмын. Одан кейін денсаулық жағдайларға байланысты бір травма алып, спорт тастауыма тура келген болатын. Одан кейін уақыттар енді жалпы бос уақыт көп болып кетті. Сол кезде бір достармен Instagram желісінен көріп қап, достарымды көріп қап, сөйтіп таныстармен сол театрға келген болатынмын. Тамшы балалар театры деген. Бір жылдай көлемде сол театрда болдым. Одан кейін тағы да жаңағы отбасылық жағдайларға байланысты, жаңағы сабақ деген нәрселер бар. Соған байланысты тағы да театрдан шыққан болатынмын. Тағы да бос уақыт көбейіп кетті. Бір дүние іздеп жүрдік. Бірақ та енді студенттік өмірге келген бетте бізде ең алғашқы 1 сентябрь күні алғашқы қоңырау сияқты дүние болған. Сол кезде енді біз 1-ші курс студенттік бір жан-жағымызға қарап паника болып, айтып-айтып не болып, не болып жатқанын білмейміз, бірақ аяқ асты Қарагөз театры деген театрдың эмблемасын көрдім. Ұйымдар жәрмеңкесінде. Ұйымдар жәрмеңкесінде сол сентябрьде таныстырды. Міне осындай ұйымдар бар деп. Сол кезде театрдың эмблемасын көрдім, сол ерекшесінде қалып қапты. Болды осы театрда балам, осы театрға барам дегендей, сол кезде бір мақсат пайда болды. Одан кейін сол ұйымдар жәрмеңкесін күттік. Сол кезде барлық ұйымдарды таныстырады деп. Бірақ мен оған бара алмай қалған болатынмын. Ұйымдар жәрмеңкесіне? Иә, ұйымдар жәрмеңкесіне бара алмай қалған болатынмын. Ол кезде тоже денсаулыққа байланысты болған болатын. Бір апта бойы сабаққа бармай, сол кезде ұйымдар жәрмеңкесіне бара алмай қалған болатынмын. Одан кейін жаңағы сол жаңағы университеттің үлкендеріне жоғарғы курстардан сұрап, Қарагөздегі ағаларымыз, қазіргі талант, Мағжан сияқты ағаларымыздың телефон нөмірлерін алып барып, содан кейін барып кірген болатынбыз. Оның өзінде кастинг өтіп кеткеннен кейін барып мен шыққанмын ол кісілерге. Яғни алмай қалуы мүмкін еді, өйткені жалпы кастингпен ғана аламыз дегендіктен. Бірақ енді кішкене андай қалай айтсам болады, қоймай қойдым, алыңыздаршы, алыңыздаршы деп. Соның арқасында қазір уақытта енді кастингсіз алып кетті менде. Соның арқасында енді лидер еңбек етіп лидер болып жатырмыз енді. Жалпы осылай келдік театрға. Жақсы, рахмет жауабыңызға. Келесі сұраққа көшер болсақ, осы театр болғандықтан әрине ол алдағы уақытқа жоспар болады, белгілі бір жаңағы өзінің мақсаттары болады. Негізгі осы 2024 жылға құрған негізгі жоспарларыңызды айта өтсеңіздер, театрдың құпия болмаса әрине. Жоқ, құпия түк жоқ. Жалпы 2024 жылға бізде жоспар бойынша ол актер-актрисалардың болашағына жұмыс, яғни театрдың болашағына деген жұмыс. Енді бұрындағыдай именно бір фестивальға қатысу, фестиваль ұйымдастыруымыз керек сияқты, ондай мақсаттар жоқ бізде қазіргі уақытта. Ең бастысы ол жаңағы театрымыздың болашағына, яғни ол біріншіден театрымыздың қоржынын көбейту. Яғни қазіргі уақытта бізде енді қоржынымызда 3 спектакль тұр. Любой уақытта енді фестиваль бірден көп оқаса алып шыға алатын, балалар дайындап шығарып жібере алатын сахнаға. Сол қоржынды көбейту негізгі мақсаттардың бірі, яғни жаңа спектакльдер, жаңа премьералар, балалар дайындау деген сияқты. Одан кейін жаңа айтқандай актерлік шеберліктерін дамыту. Қазір уақытта енді кішкене мүмкіндіктер көбейе бастады бізде. Дариға жастар театрының, Абай театрының кәсіби мамандары келіп бізге курс ашып, сондай өтіп жатыр, сабақ өткізіп жатыр. Сол арқылы балалардың актерлік шеберліктері, тіл тазалығы, жаңағы партнерские отношения, жалпы сол жағын дамыту болып табылады. Одан кейін енді автомат түрде бұл
опыт, яғни тәжірибені көбейту болып табылады. Яғни балалардың сахнаға шығуы, ойнауы, көруі, жаңағы ұйымдастырушылық тәжірибе, соның барлығын жалпы ең негізгі мақсат сол бізде қазір уақытта. Енді бұл автомат түрде қазір уақытта именно қағаз түрінде жоспар бойынша бізде 3 жаңа спектакль және де бірнеше қосымша проекттер тұр. Оны енді алдағы уақытта болады, енді көреміз оны. Жоспар бойынша солай, бірақ енді былай қалай болады, оның барлығына уақыт жеткілікті бола ма, жаңағы барлығы уақытылы шыға ма, может асып кетеміз, одан да көбірек спектакль шығаруымыз да мүмкін. Барлығы ол менің ғана емес, жалпы театрдың структурасы университеттік емес, ол балалардың желаниесі, яғни балалардың бұған деген қызығушылығы, қалауымен ғана. Өйткені енді оларға мен ешқандай зарплата беріп отырған жоқпын, оларды қинап істете алмаймын. Олардың қызығушылығы ғана, сол ғана, оларды былай айтқан кезде театр итермелейтін солар ғана, солардың қызығушылығы ғана. Сол арқылы ғана жұмыс жасай аламыз біз. Ең басты қойылатын талап бұл балаларда қызығушылық болу керек дейсіз ғой. Жауабыңызға рахмет. Және біз өзіңіз айта кеткендей, өткен жылдағы, алдағы уақыттағы өтетін шараларға көз жүгіртіп өттік. Енді өткен жылға қорытынды жасасақ, жетістіктеріңізді айтып өтсеңіздер. Жетістіктер бойынша енді біз үшін ең үлкен жетістіктердің бірі ол өзіміздің осы Семей қаласында университетімізде үлкен фестиваль ұйымдастырған болатынбыз. Студенттік театрлардың арасында Алматы, Астана, Өскемен сынды қалалардан бірнеше театр келіп, өнер көрсетіп, жарысқа түскен болатын. Оны енді бізде Алматы қаласының Абай университеті үркер театрды алып кеткен болатын, сол кездегі жүлдені бірінші орында. Ең бастысы жетістіктеріміздің бірі деп айтсақ болады, өйткені ол жерде балалардың республикалық деңгейде, жаңағы басқа қалалардан келіп қатысқан болатын. Ал енді жылдың соңында соның бір Бәшкен кезде көрсеткіші ма, ұйымымыздың ерекше дамуының ба, жылдың үздік ұйымы номинациясын алған болатынбыз. Ол енді жылдың бір ерекше қорытындысы болып келді біз үшін. Одан бөлек бірнеше премьера 2023 жылы жаңа спектакльдер. Жалпы 2023 жыл бойы біз 16 рет спектакль сахналаған екенбіз. Ол енді бұрынғы жылдардан қарағанда ерекше көрсеткіш. 2021-2022 жылдары бұдан біраз саны аздау. Мысалы, 2022 жылы біз 6 рет спектакль сахналағанбыз. Ал осы 2023 жылы 16 рет, енді осы жылды бір 3 есеге көбейтіп, 55 рет қойсақ па деп отырмыз. Жоспарда бар дейсіз. Жоспарда бар. Ал енді кішігірім жетістіктеріміз де бар. Оның ішінде жаңағы үздік әйел адам образы, ер адам образы сынды және де қалалық фестивальдардан бірнеше рет орын алған болатынбыз. Жаңағы Наурыз айында театрлар күніне арналған фестиваль болды, театр фестивалі. Онда бірінші орын алдық, және де Тоңдырды мені қалалық фестивалі. Одан екінші орын алған болатынбыз. Одан бұрын Астана қаласында неме болған, тоже біз ұйымдастырған сияқты фестиваль, тоже республикалық фестиваль. Онда барып, жақсы өнер көрсетіп, көрермен көзайымы номинациясын алып келген болатынбыз. Енді былайша айтқан кезде үшінші орынға кішкене ғана жетпей қалды. Бұның өзі жетістік әрине. Бірнеше балға қалып қалған болатынбыз, әттеген ай деген соң. Бірақ та енді көрермен көзайымын алып келген болатынбыз. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Негізінен осы Қаракөз студент жастар театрының негізгі мақсатына тоқталып өтсек, айта кетсеңіз, негізгі мақсат қандай? Жалпы Қаракөз театрының негізгі мақсаты ол университет қабырғасында жүрген сахнаға, өнерге деген қызығушылығы бар студенттердің бастарын біріктіріп, олардан мәдени орта қалыптастыру болып табылады. Ең басты мақсатымыз ол орта қалыптастыру, яғни жаңағы айтқандай, олардың бізде өздерінің қызығушылығына байланысты ғой. Сол ортаға келіп, балалармен ойнап, күліп жүргеннің өзі де бір қызығушылық тудырады балаларға. Одан кейін барып уже жаңағы актерлік шеберліктерін дамыту, жаңағы тіл тазалығы сияқты дүниелер екінші план болып келеді. Екінші мақсат. Екінші жоспар. Бірінші ол орта қалыптастыру бізде. Мәдени орта қалыптастыру болып табылады негізгі мақсат. Жауабыңызға рахмет. Келесі сұрағымызға көшер болсақ, осы театрда есте қалған қызықты сәттеріңізбен бөлісе кетсеңіз ерекше. Енді ең ерекше жаңағы фестивальға байланысты шығар. Жалпы фестиваліміз 3 күн өтті. 3 күннің ішінде мен санағаным 7 сағат ұйықтаған екем.
Әр театрға енді 3-4 студенттен бөліп қойған ғой. Сол мен гид болып барған театр өте белсенді болып, ұйықтамайтын адамдар ма? Солармен әрқашан бірге жүру, солармен әрқашан қызықты жаңа таныстар, жаңағы Алматының Астанадан келіп жатқан балалар енді Семейдің бір қонақжайлығын, Семейдің бір керемет жерлерін көрсету керек қой. Әрдайым айту, сол кісілермен бірге жүру, айту қызықты. Жаңағы 7 сағат ұйықтадым дедің ғой, ол білінгенде жоқ. Жүре бересің, көре бересің, жаңағы ол балалардың да өнерін көріп отырасың. Шабытың пайда болады соларға қараған кезде. Өзіңде қызықты өткіздік. Иә. 3 күн енді ерекше істе қалды. Сол 3 күнді айтайын. Яғни фестивальді. Жақсы. Енді алды жаңағы сұрақтарды қойып өттік қой. Негізінен осы Қаракөз неліктен театр, студент жастар театры неліктен Қаракөз болып аталды? Соған тоқталып өтсеңіздер. Жалпы кішігірім театрдың тарихына тоқтала кетсем, театрымыз 80-ші жылдардан бері жұмысын жүргізіп келе жатыр. Университет қабырғасында ең басында ол Еңліккүл студент жастар театры болған. Ол 2000-ші жылдарға дейін болған. 2000-ші жылдары Мұхтар Әуезовтің Қаракөз спектаклін қойған болатын. Біздің ағаларымыз сол кездегі. Және де ол көрерменге ерекше ұнаған, ерекше бір қошеметке ие болған спектакльдердің бірі болатын. Сол кезде сондай шешім қабылданып, Қаракөз деп өзгерген болатын. Яғни 2000-ші жылдардан бері. Енді нақтысын айта алмаймын, 2003 па, 2004 па. Примерно сол жылдардан бастап Қаракөз болып өзгеріп келе жатыр. Қазіргі уақытта да сол уақытта. Қаракөз. Иә, Қаракөздің атын келе жатыр. Өте керемет, жауабыңызға рахмет. Жалпы өмірдегі басты ұстанымыңыз қандай? Өмір дегенді ұстанымым деп айтатындай енді ондай ештеңгем жоқ. Біз енді бізге арман ғой, арманның артынан жүре береміз. Ол мақсат қойып дейсіз ғой. Иә, арман мен мақсат қойып жүре береміз, бірақ енді арманымызға жетпей қалсақ, мақсатымызға бүйтіп жетпей қалсақ, ондай бүйтіп андай опыт болады барлығы. Тәжірибе болады деп өзімізден де жуатып қоямыз, жетпей қалсақ. Әр нәрсе тәжірибемен келеді ғой. Енді келесі мақсатқа жетеміз ба деп. Еш нәрсе бірден қалыптаса қалмайды. Кез келген нәрсе ол белгілі бір тәжірибе арқылы іске асады ғой. Бұйырған деп жүре береміз. Осы Шәкәрім университетінде әртүрлі ұйымдар бар. Соның жаңағы Қаракөз студент жастар театрының басқа ұйымдардан ерекшелігі қандай? Енді бұл жерде ұйымдардың барлығы өнер саласындағылар емес қой. Өнер саласындағы ұйымдар емес. Жалпы өнер саласында жүрген өзі 2-3 ұйым бар. Оның өзінде енді шындығымен айтайын, қатты өнерге күш салып жатқан жоқ. Ол жақтағылардың көбі басқа ұйымдар. Олар іс шараларға, университеттің ішіндегі іс шараларға әртүрлі жарыстар өткізу болып табылады. Олардың енді сондай мақсат па оларда, или жалпы соған қызыға ма? Шындығымен айтқанда, енді ол жақтарды дұрыс білмеймін, бірақ та бізде жаңағы ең бастысы айтып өткендей, балалардың болашағына жұмыс. Яғни жаңағы ұйымдастырушылық тәжірибе деп жатырмын ғой. Мысалға, болашақта бір мекемеде жұмыс жасаса да, ол ұйымдастырушылық керек болған. Любой жерде, мысалы, бірден ұйымдастырып жатқанның өзінде бір рахмет, иә, қызығушылығы болып жатады. Мысалы, бірден ұйымдастырып берсең, басшылықтың өзі рахметі де болып жатады. Ұйымдастырушылық жағынан жаңағы актерлік шеберлік, жалпы актерлік шеберлікті ол қарапайым өмірде де пайдалана беруге болады. Оны сахнада ғана, осындай камераның алдында ғана пайдалану деген ондай шектеу жоқ қой, жалпы актерлік шеберлікте. Өмірде болсын, ана бала қарағанның өзінде де ерекше пайдалы нәрсе ғой, актерлік шеберлік деген. Әртүрлі жануарды келтірсең де баланы қарау. Әр адамның өзінде бір талант бар дейсіз ғой, сол талантты көпшілікке көрсетіп, таныту. Сол енді жаңағы мақсаттардың бірі де сол. Студенттердің ішінде жүрген, ашылмай жатқан өнерін, талантын ашу да бір кішігірім мақсат қой біз үшін, театрдың мақсаты. Біз өзіміз қаншама балалар келді, ең басында театрдың ең бірінші келген кезде тұйық болып, ашылма, үндемей жүрет. Одан 4-5 курсқа келген кезде ортамыздың андай гүлі болып кетеді. Енді сондай жалпы енді ерекшелігіне келетін болсақ, ол біріншіден театр болған соң ол автоматты түрде ерекше ғой. Басқа жалпы театр ол
өнердің асылы деп айтады. Байшылған кезде басқа енді ұйымдармен салыстыруға да кішкене келмейді. Өйткені уже біз балалармен уже бағыты бөлектеу дейсіз ғой. Енді кейбір аға буынымыз айтады, қарагөз ұйым емес, уже клуб сияқты деп. Балалар өздерінің қызығушылығымен келеді, өздерінің қызығушылығымен ары қарата дайындала береді. Оны ешкім оны әй бейт, әй сүйт деп ешкім айтпайды. Ол балалар келіп, мысалы, маған келіп ап, бейжана осы нәрсе істейік десек, өме қуана-қуана істейміз деген сияқты. Мен оларға мынандай нәрсе істеңдер деп айтпаймын, олар маған келіп ұсынады көбіне. Соның бір ерекше дамуымыздың көрсеткіші ме деп отырмын енді. Ұйым ретінде уже біраз жетістіктерге жеттік қой. Жалпы басқа ұйымдардан енді бізбен салыстыратындай ұйым жоқ-ау. Жалпы енді өзіміздің саламызда. Енді басқа іс-шара жағы, анау жағына енді ол жағына араласпаймыз біз көбіне. Именно актерлік шеберлік, сахнаға шығу, спектакль ойнау деген мақсаттарымыз ғана ғой бізде. Ең бастысы актерлік шеберлікті дамыту ғой студенттер бойындағы, иә. Жаңа айтып жатырсыз, студенттер жоғарыда айта кеткендей, студенттер үшін тиімді жағы, жаңағы студенттердің бойында ашылмай жатқан таланттарды жарыққа шығару, иә. Тағы да басқа қандай тиімді жақтары бар? Сонымен бөлісе кетсеңіз. Біріншіден жаңағы айтқандай, ол орта. Ол енді біз көбіміз ортаның былайша айтқан кезде қандай адамға әсер беретінін бағаламай жатамыз, білмей жатамыз. Ол ортаң қандай болса, өзің де сондай боласың деп айтып жатады ғой. Мен өзім ыңғай жақын достарым барлық актерлар, актерлік мамандықта жүрген адамдар, жалпы актер саласында жүрген адамдар. Мен соларға қарап, мен де актер болып кеттім ба деп қоямын енді бір жағынан. Ортаң қандай болса, сондай өзің де сондай боласың. Мәдени орта болса, өзіңнің де мәдениеттілігің дамиды. Адамның қандай болуы ортасына байланысты. Иә, оның үлкен әсері бар ортаның. Әрине. Және де енді ел көру, жер көру де бір ерекше мүмкіндіктер бар. Енді бұйырса алдағы уақытта енді аудандарға гастрольмен шығамыз ба деген ойымыз бар. Оны енді толыққанды әлі шешілген жоқ. Алдағы уақытта көрсетеміз. Иә, алдағы уақытта аудандарға, Ақсуат ауданы, Көкпекті ауданы сияқты енді ауыл болса да бір жер көріп қайтады деген сияқты ғой балалардың. Жаңағы айтып өткендей Астана қаласына барып қатыстық. Өскемен қаласына барып қатыстық. Тағы да сондай енді болашақта тағы да болар. Енді қазір уақытта енді әлі шешілген жоқ. Мүмкін, бірақ Оралға фестивальға баруымыз мүмкін. Енді Орал қаласы енді шығыстан батысқа барудың өзі де бір ерекше жетістік қой енді. Театр үшін әрине ол. Иә, Европаны көріп келдім деп айтуға да болады келгеннен кейін. Жауабыңызға рахмет. Қазіргі таңда театр құрамына келетін болсақ, театр құрамында қазіргі уақытта қанша бала бар және де өткен жылдардан қарағанда өзгеріс бар ма? Енді өткен жылдарға қарағанда өзгеріс енді анық. Ол мысалы 2021-2020 жылдары кастингсіз 20 бала кіретін театрға. Енді примерно 21-ші жылы 20 шамамен солай. Yeah, шамамен 20 бала, 2021-де 15 бала деген сияқты ғой. Шамамен. Ал қазіргі уақытта кастингтің өзімен ғана 15 бала театрға кірді. Осы оқу жылының басында. Кастингтің өзіне 60 бала келді. Ал былай кастингке келгісі келіп, ұйымға кіргім келеді деген балалардың саны 150-ге жоқ. Енді батылдықтары жетіп, қызығып, бақтарын сынап келген балалар, олар 60-ға жоқ болатын. Ал жазылған 150-ге жоқ. Бұл да бір енді ерекше көрсеткіш деп ойлаймын. Енді өткен жылдардан айырмашылық көп дейсіз ғой. Иә. Ал енді жаңағы бірінші сұрағыңыз, мына театрдың құрамында қазір уақытта бізде 30-ға жуық студент бар. Енді примерно сондай болады. 33 па сондай. Олар бізде әртүрлі мамандықтың балалар. Енді Шәкәрім университеті көп мамандықты, көп салалы университет қой. Бізде әртүрлі мамандықтар, олардың ішінде жаңағы ветеринарларымыз бар, дене шынықтыру мамандығы, тіл мамандары, ағылшын тілі, қазақ тілі, филология мамандықтары бар. Әртүрлі мамандықтар. Бізде бірақ қыз бар, өнер саласында жүрген, музыка мамандығында оқып жүрген бірақ қыз бар. Қалған барлығы басқандай мамандықтың балалары. Мен өзім мал шаруашылығы мамандығындамын. Енді арамызда көп қой, актерлыққа барғым келген, шабытқа тапсырғым келген, Жүргеновке тапсырғым келген деп келіп жатыр балалар. Енді өзім де сондайлардың қатарынамын.
Басындағы мақсатыңыз? Басындағы сол мақсаттарымыздың бірі сол болатын. Актерский, актер мамандығына бару. Өзіміз актерлар көп болған соң енді кішкене жеңіл жүрміз. Жауабыңызға рахмет. Осымен сұхбатымыз тәмам. Эфир уақыты да аяқталып қалды. Келіп сұхбат бергеніңізге көптен-көп рахмет. Алдағы құрған жоспарларыңызға тек сәттілік тілейміз. Биік белестерге жете беріңіздер. Жетістіктеріңіз көп болсын. Құрметті көрермен, осымен біздің бағдарламамыз тәмам. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілейміз. Атқан таң бағдарламасы осымен тәмам.